Мен атым Сәкен Бекболат, және менің әріптесім Жанарбек Зульфар. Біз Астана қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушыларымыз. Біздің алып отқан тақырыбымыздың аты оттегі мен бор ядроларының өзара әрекеттесу реакциясы. Жұмыстың өзектілігі оттегі элементі атмосферадағы негізгі элементтердің бірі болып табылады, және де бор 11 ядросы атомдық, ядролық және термоядролық реакторлардың негізгі элементі болып саналады. Зерттеу мақсаты оттегі ионының бор 11 ядросын шашырауын табу. Серпінді шашырауға келетін болсақ, үдетілген оттегі 16 ионы нысанадағы бор 11 ядросымен әрекеттесіп, белгілі бұрышта бөлшектер шашырайды және олар тіркеледі. Оттегі ионының бор 11 ядросын шашырауы алғаш рет төмен энергияда, яғни 1.75 мев нуклон энергияда 10 және 75 градус бұрыштарының арасында алынған болатын. Және жүргізген тәжірибе НЕС камерасында тіркелген болатын. Үдетілген оттек ионы бор 11 ядросын шашырап кремний детекторында тіркеледі, және де әрекеттеспеген бөлшектер Фарадей цилиндрінде тіркеледі. Тіркеу электроникасына тоқтала кетсек, тіркелген бөлшектер кремний детекторы арқылы бірнешесе күшейтіліп, сандық сигналға түрленеді. Ол өз кезегінде график ретіне беріледі, яғни өздеріңіз көріп тұрғандай екі белсенді аймақ шықты. Берілген графикті LISA бағдарламасына өңдеген болатын. Қызыл түсті қимада эксперименталды түрде алынған қима болып саналады, ал көк түспен берілген ол теориялық қима. Бұл екі қиманың ұқсастығы алынған нәтижелердің қателігі 10%-дан аз болғанын көрсетеді. Зерттеу нәтижесіне келетін болсақ, СПИВАЛ бағдарламасы арқылы ядролық потенциалдар табылды. Бор 11 мен оттегі 16 ядроларының әрекеттесінің қолайлы бұрыштары табылды. Және бұндай зерттеулер кез келген зертханада жүргізе алмайды. Және де бұл ядролық мәліметтер базасын толықтырады. Бұл өз кезегінде басқа зерттеулерде қолданылуы мүмкін. Бұл біз үшін үлкен жетістік болып саналады. Назарларыңызға рахмет.